осы жігіттер дәл қазір өзара бақсынастырады. Және өзбекстандық Зоиров Шохобиддин тәжірибелі боксшылардың бірі, 12 жыл бойы бокспен айналысып келеді. Қазір таңда 25 жасар. Екім 16 жылғы Рио олимпиадасының жеңімпазы Хусанбай Дусматов екеуі сол олимпиадада жеңіске жеткенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Міне, бір олимпиада чемпионы Өзбекстанның жеңіліспен қайтты. Дәл осы чемпионатта жартылай финалға өте алған жоқ. Енді міне Өзбекстан республикасына еңбек сіңген спорт шебері Зоиров Шохобиддин өзінің құрдасы тайландтық спортшы Тонгимен қазір бақталастырып көреді. Бірінші раундтың қандай деңгейде өтіп жатқанын өздеріңізде байқап отырған шығарсыздар. Томди Юсепан өте керемет бокс өнерін көрсетіп жатқанын көріп отырмыз. Олимпиада чемпионына қарсы десек те енді олимпиада ойындарының чемпионы бұл Зоиров оңай беріле қоймайды және жеңістен үміті мол жігіт екенін өзімізде жақсы білеміз. Міне қуалап жүріп өзбек боксшысын тайландтық жігіттің қалай сауап жатқанын көріп отырмыз. Қашам деп бұл жерде олимпиада чемпионы аяғынан сүрініп қалды. Міне тамаша қызықты бокс. Екеуі шаршалаңның шаңын шығарып қазір барынша бір-біріне соққыларын өткізуге тырысып бағуда. Ұрып құлата алмаса да әйтеуір итеріп құлатып жүрген тайландтық боксшыны көріп отырмыз қадірлі телекөрермен. Өзбек боксшының әдемі тамаша өткен соққысы, сол қолымен жасаған джеб. 56 келі салмақ дәрежесіндегі бұл алғашқы ширек финалдық бәсеке. Бұл салмақта 56 келіде Ералиев Қайрат шығады. Осы жекпе-жектен кейін қадірлі телекөрермен одан кейін Ілияс Сүлейменовтың жекпе-жегін тамашалаймыз. Екеуі екі топта шығып жатқаны қуантады қадірлі телекөрермен. Арасындағы үзіліс екінші раундта да қазір жігіттер барын салатыны белгілі. Міне өзбек боксшының тамаша оң қолымен жасаған соққысының қарсыласына тигенін көрдіңіздер. Міне екеуі де өзара соққылармен алмасып жатыр.
Міне джеп. Заиров Шахабеддин мен Тонти Юсепан. Міне байқағандарыңыздай, екеуінің де жеңіске дейтін жігері өте ерекше, бірақ десекте енді өзбек боксшының бұл жерде тәжірибесінің молдығы көрінеді. Міне джеп сол қолмен жасаған, екі джеп бірдей қарсыласының тура иегіне барып тиді. Осындай соққылармен алға шығып кетеді. Дөп соққыларды жасап жатыр өзбек боксшысы. Міне осынысымен де Риода жеңіске жеткенін білесіздер. Бұл Зоировтың. Міне тағы да қазір. Шабул. Өзбек боксшылары барлық салмақта бірінші нөмірдегі спортшыларын алып келген, ұлттық құрамасындағы. Бірақ жаңа ғана Хусанбай Досматовтың біз жарыс жолын аяқтағанын көрдік. Бұл Зоировтың дәл осындай соққылармен әрі қарай кездесу жалғастыра беретін болса, онда дәл осы жерден жарысты тоқтатпайтынына кепілдік беруге болады. Қадірлі телекөрермен, қашып жүріп, қорғанып жүріп, қарсыласын сабайтын боксшылар міне нағыз шыныққан, нағыз бәсекеге берік жігіттер осылар деп айтуға болады. Кез келген бапкер, кез келген мықты боксшының пікірі сол, қорғанып жүріп шабуылдай алатын боксшы нағыз жеңіске лайық боксшы. Біз осы Шахабеддиннен осындай бір әдемі қасиетті көріп отырмыз. Таиландтың чемпионы олимпиада чемпионына қарсы қандай тамаша өнер көрсетіп жатқанын көріп отырмыз. Қайталап көріністе. Екеуінің де нақты тиген соққылары аздау екен десекте, көрерменге түсінікті болу үшін жаңаға аяғының тайып кеткен сәтін салып беріпті. Сонымен соңғы раунд, шешуші раунд десекте шатаспайтын шығармыз. Өйткені дәл осы жекпе-жектің бірінші раундында Таиланд боксшысы өте тамаша өнер көрсеткен, екінші раундта өзбектің қандай басымдыққа ие болғанын көрдіңіздер. Енді осы үшінші раунд нағыз шешуші раунд десек те болады. Зоиров қазір Юсупанға қарсы өзіне лайықты тәсілмен әдіс жасап жатқан көрдік. Міне сол қолымен әдемі джеп тағы да өткен. Зоировтың бір жақсы, қадірлі телекөрермен, екі қолымен бірдей соққылар жасай алады. Қарсыласының қай деңгейде келе жатқанын бақылайды алатын спортшы. Әйтпесе құр адам олимпиада чемпионы бола ма? Міне тағы да екеуі соққылармен алма кезек ауысты.
Қолғап түйістірген қосымықта жартылай финалдың жолдамасын сарапқа салып жатқанын білеміз. Бұл 56 келдегі алғашқы жартылай финалдық кездесу. Осы соңғы 2 жылда Өзбекстан боксының қандай қарқынды деңгейде дамып кеткен өздерің жақсы білесіздер. Соның бір куәсі осы қос олимпиада чемпионы Хосанбай Дусматов пен Заиров Шахабеддин болатын. Өкінішке қарай біреудің қуанышына да қарай шығар. Лалбек Акимаға Дусматов жол беріп қойды. 49 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде. Қазір енді Заировкада Тонгти өте тамаша қарсылық көрсетіп шықты 3 раунд бойында. Тіпті өзінің жеңісіне сенім сияқты. Әлде дәл осылай тең дәрежеде өнер көрсеткеннің өзі ол үшін жеңіс деп білетін шығар. Төрешілердің шешімін күтеміз. Осы бір жұдырықтасудың нәтижесі. Кімнің пайдасына шешілді екен? Шахабеддин Заиров.